Біз қауіпсіз саналатын қоғамда күн кешудеміз. Алайда қаламызда әлі де адам өміріне үлкен қауіп төндіретін жерлер бар. Соның бірі бұрынғы мал базары аумағында орналасқан көпірді айтуға болады. Онда ағып жатқан арнаға кез келген адам түсіп кетуі мүмкін. Тіпті мұндай жағдайлар бірнеше рет орын алған, толығырақ тілші бейне материалында. Бұл көпір тек жеңіл көліктің жүруіне ыңғайлы, өйткені көпірдің ені өте қысқа. Ал жүк көлігі мүлдем жүріп өте алмайды, өткен күннің өзінде де байқап жүрмесе жолдан шығып кетуі мүмкін. Әсіресе түнгі уақытта өте қауіпті. Осыдан бір ай бұрын аталған орында қайғылы оқиға орын алып, әйел адам қайтыс болған. Мамам осы 29-30-на қарай осы суға қалап батты. Құмжата жақтан тауып алды. Әрине қауіпті, әсіресе балалар үшін өте қауіпті. Бір мәрте үлкен жүк көлігі түсіп кеткен. Қауіпті қоршауға алыну керек. Ең сорақысы, бұл жерде ешқандай ескерту белгісі жоқ, ал полиция қызметкерлері тексеріс жұмыстарын жүргізіп, олқылықтың орнын толтырамыз деп отыр. Будет совместно ЖКХ. Аталған орында жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің қызметкерлерімен және жол қауіпсіздігіне жауапты мамандармен бірлесе тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Және тексеру нәтижесіне сәйкес қажетті шаралар жүргізілетін болады. Жауапты мамандар көпірге қорша орнатылады деп сендіргенімен әлі еш нәтиже жоқ дейді тұрғындар. Осыны анықтау мақсатында біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне барған едік. Алайда жұмыс күнінің ортасында тиісті мамандар орындарында болмай шықты. Жауапты мамандар неге үнсіз отыр? Көпірге қауіпсіздік қоршауы қойылама? Бұл әзірге сұрақ болып қала бермек. Болатбек қызы, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі.